Karusuz maydan degen bәле болду достар. Мына Зухра ханым деген түбімізге жететін болды. Альбина мен Ақтөрені айыру керек, биту керек, сүйту керек. Оның басында сол ғана тұр. Себебі, үйткен ол миына операция жасаған жоқ қой, бетіне операция жасады. Поэтому ол соны ғана ойлайды. Ал бізде Альбина екеумізде бәрі жақсы, қазір сөйлесіп жүрік. Алла қаласа кездесеміз. Және де Зухра ханым, сіз үйтіп не істей беріңіз? Сіздің 20 жылдық суретіңізді тауып алдым. Кейін осы түрге үйрене беріңіз қазірден. Сізге сәттілік, тағы да операция жасай беріңіз, жасай беріңіз, жасай беріңіз. Өз өміріңіз өзіңіз білесіз, бірақ біздің өмірге араласпасаңыз, сізден сұранғанымыз сол. Жарай ма? Аман болайық, сау болайық. Біреуге өлім тілегенше өзіңізге өмір тілеңіз. Жарай ма? Ой, рахмет. Күлкім келіп отырған бір зат бар. Қарусыз майдан деп бір ер азамат деп айта алмаймын енді ол адамды. Сторис түсірген екен, неше түрлі сөздер айтып, 20 жылдан кейін тұр мынандай анандай деп. Енді қарусыз майданға түсіп мені енді өзіне қарсылас көріп жүрген шығар. Қыз баламен ғана ұрысып үйренген тілмен жағына сүйенген адамдар солай сөйлейтін шығар. Артық кесем кешірім сұраймын, бірақ та ондай ер азаматтардың қатарына алмаймын. Біріншіден адамды оскорблять ететін, екіншіден мен кешегі историям жаңағы Ақтөре мен Альбинаны мен айырылыстырамыз деген сияқты бір қалжыңдап түсіріп едім ғой. Зачем ер азаматтың осындай история түсіріп маған жазсын? Маған жазуға бір жер шыдамай ма? Онда үндемесін, телефон арқылы, сторис арқылы маған байна ашпай ақ қойсын. Мен саған лично айтайын, маған байна ашпай ақ қой сен сторис арқылы. Жігітсің ба? Звонда да шеш. Шеше алмайсың ба? Неге құры босқа селтеңдеп жүрсің? Істеп жүрсің, шеше алмасаң. Неге өзіңді жұлдыз санап жүрсің? Айтатын сөзі мынау, менің арқамда хайпабат етіп жүрсіңдер деді. Сен кімсің? Сен кімсің айналайын ау көке? Негізі көп адамдар маған дерекке жазды. Сен Альбинаны құртасыңдар, Альбинамен сөйлеспеңдер, сендер ажырасқансыңдар деп. Сонда не, ажырасқан адамдар адам емес па? Сонда олар ажыраспаған қыздармен сөйлесуге мүмкіншілігі жоқ па? Және де бұндай ауыр сөздер. Мен ол историяны сарказм айтатын зат көп, просто әркімнің ойының саяздығы ма білмеймін енді. Бір қалжың дүниені үлкен зат қылтып жібереді. Мен шаршап кеттім, честно сказать. Бір уақыт панда бізді тамаққа шақырды, панданың апасы бүгін айтымызбен құттықтап, рахмет. Стильная такая апамыз, көрсетпеші деп депті. Панда пысық болып жатыр. Моля, әсем аз болсын. Күшті тама жасап келді. Панда жер түсіріп отырсың ба? Әсемжанның апасы қуырған балық өте дәмді. Последний жеп отырмын, мына жерде бір 7-8 штук тұрған. Баршаңызға бүгін біраз туысқандарды айттадық, барлығының үйіне бардық. Бірақ қанша жерден тамақ іштік, бірақ өз үйімнің, өз келіншегімнің істеген тамағына жетпейді ғой достар, иә. Өз қолымен орамас деп деген керемет көріп тұр мынау. Және де қасында бұлыш күйінде, сыртты ыстық күйінде. И жаным сол, рахмет көп көп. Бізге ас болсын, иә, қолыңа дерт бермесін.